Еще с древних времен этот регион... Бұл ежелгі замандардан ақ Батыс Азия халықтар мен тайпаларының тұрмыс-тіршілігінде даму процесінде үлкен рөл ойнаған аймақ. Ғалымдар археологиялық қазба жұмыстарымен табылған артефактерге сүйене отырып, бұл өлкені адам баласы біздің заманымызға дейінгі екінші-бірінші мыңжылдықтардақ мекендей бастаған деген тұжырымға келді. Бұл жер Сібірдің оңтүстігі мен Қытайдың батысын Орталық Азиямен байланыстырып жатыр. Армысыздар, бұл Terra Incognita жобасы. Менің аты-жөнім Антон Федоров, Шығыс Қазақстан облысындағы саяхатымды бастайым. Бүгінгі шығарылымда Шығыс Қазақстан облысының Інжу маржаны боп саналатын, өзінің шипалы қасиетімен аты шыққан Алакөлге ат басын тіреміз. Сондай-ақ бұдан 3000 жыл бұрын жартасқа салынған суреттерді көру үшін ежелгі тайпалардан қалған сүрлеумен серуен құрам. Оған қоса ежелгі сақтардың өз көсемдерін жерлеген орны патшалар жазығына барамыз. Шығыс Қазақстан облысы 1932 жылғы 20 ақпанда құрылды. Оның құрамына Қазақ автономиялық кеңестік социалистік республикасының бірнеше уезі кірді. Бұл аймақтың климаттық жағдайы өзгеше. Оған өзінің Еуразияның орталық бөлігінде орналасуы мен аумағында Алтай тауларының жатуы себеп болды. Шығыс Қазақстан облысының климаты күрт континенталды. Ауа температурасының маусымдық және тәуліктік көрсеткіштерінде үлкен ауытқу бола береді. Жазы ыстық және біршама құрғақ боп келеді. Ал қысы суық әрі қар көп жауады. Бұл жерде туризм қарқынды даму үстінде. Ал ең қызығы Шығыс Қазақстан облысынан өз қонақтарына көрсететін қызық жыл 12 ай бойы табылады. На востоке бескрайней казахской степи есть одно... Ұшық ерсіз қазақ таласының шығысында керемет бір жер бар. Ол Алакөл көлі. Бұл дүние жүзі бойынша жағажайы қара түске бойылған жалғыз көл. Ал оның қара болу себебі неде? Өйткені жағажайы құмнан емес, құрылымы жағынан графитке ұқсайтын тау жынысы шунгиттен тұрады. Шунгиттің құрамына 30-ға жуық химиялық элемент кіреді. Жұрт оның шипалық қасиеті бар деп санайды. Элементов ему приписывают целебные свойства. Шунгит өте әдемі тас. Ал оның түсі қара болуы кездейсоқтық емес. Себебі шунгит дегеніміз миллион жылдық тас көмір. Яғни ол сонау Дакембрий дәуірінде қалыптасқан бірегей тау жынысы. Мұндай жыныстардың жасын дәлме-дәл анықтау оңай емес. Зерттеушілердің көпшілігі шунгиттік шөгінділер жер қыртысында бұдан 2 миллиардтай жыл бұрын түзілген болуы керек деген пікірде. Шунгиттің шипалы қасиеті бар екенін адам баласы білгелі де бірнеше жүз жыл болды. Бұл минералды сұлулық пен жастықты сақтау үшін пайдаланған. Оған қоса шунгиттің залалсыздандыратын қасиеті бар. Салқын тигеннен болатын ауруларға шипа, әсіресе суық өткен ағзаны қайтадан қалпына келтіруде таптырмайтын көмекші. Шунгитті жағажайы бар курорттар демалушылардың арасында әрдайым үлкен сұранысқа ие. Еще много веков назад мимо... Бұдан талай ғасыр бұрын Алакөлдің маңынан Ұлы Жібек жолының бір тармағы өткен. Сол замандарда алыс жолдан шаршап шалдығып жететін саудагерлер осы Тұздыкөлдің қасына тоқтап, демалғаннан кейін күш қайраттары орнына келіп, денсаулықтары жақсарып қалатынын байқаған. Тіпті Шыңғыс ханның өзі жаралы сарбаздарын емдеу үшін осы көлдің басына арнайы келіпті деген аңыз бар. Ал 20-шы ғасырда көк әлеміне барып қайтқан кеңестік ғарышкерлер денсаулықтарын түзеу үшін осы жерге келетін болған. Советский космонавты. Алакөлдің ерекшелігі шипалы шунгиттен тұратын жағажайында ғана емес. Көлдің суы минералдарға өте бай. Оның жағасына келіп демалған адамдар денелеріндегі жараның тез жазылатынын байқаған. Қияңы барлар белінің ауырғанын ұмытып кетеді. Тіпті көңілдегі өкпе реніште ғайып болады. Себебі ел аузындағы аңыз бойынша Алакөл адамның тәнін ғана емес, жанын демдейді. Сондықтан мен де түсірілім жұмыстарының қазан айында жүріп жатқанына қарамастан Тәуекелге барып, көлдің шипалық қасиетін сынап көруге бел байладым. Вода в Алаколе соленая, она содержит... Алакөлдің суы ашшы. Оның құрамында Менделеев таблицасындағы йодтан басқа элементтердің бәрі бар.
Оған қоса бұл су радонға бай. Ал радон тер аурулары, буын аурулары деген сияқты көптеген кеселдің емделуіне септігін тигізеді. Сондай-ақ радон адамның иммунитетін нығайтуға айтарлықтай әсер етеді. Способствует укреплению иммунитета человека. Бірақ Алакөл шипалы көл ғана емес, оған қоса өте бай табиғи ресурс. Оның балығы Шығыс Қазақстан облысынан басқа жерлерге де шығарылады. Жолбасшым Виктор Баранов мені балға алуға ертіп бармақшы болып келісті. Мен оның жүйрік қайығына міндім. Сөйтіп екеуміз жағадан бірнеше шақырымға ұзап кеттік. Бағымызды сынап көрмекшіміз. Кешкі асқа балық жесек деген ойымыз бар. Алакөлді балықтың 8 түрі мекендейді. Соның ішінде көксерке, сазан, көкбас және алабұға кәсіпшілік мақсатта ауланатын балықтар. Виктордың айтуынша, біз бүгін жыртқыш балық аулап, соның технологиясымен бөлсеміз. Будем рыбачить на нарезку. Балықтың өзінен жем жасаймыз. Қазір мына алабұғаны ұсақтап кесеміз де осымен аулаймыз. Алабұға түсе ме, көксерке түсе ме, бұйырғанына қарай көреміз. Міне құрал сайманымызды дайындап, суға қармақ салып төлгердік. Енді сабыр сақтап, қармаққа балықтың түсуін күту ғана қалды. Ал оның қашан түсетіні әрине белгісіз. Балықтың жемді қабуын күтіп отырған кезде, Виктор көлдің жай күйі туралы әңгімелей бастады. Алакөлдің ортасында көркіне көз тоймайтын бірнеше арал бар екен. Бірақ соларды көру үшін дәл қазір аттанып кетсек, көзсіз тәуекелге барамыз деген сөз. Әдемі аралдар бұл арадан 45 шақырым жерде орналасқан. Жолай дауылдың астында қалуымыз мүмкін, себебі ол кез келген сәтте соға салады. Шторма большие. Если шторм, убегай быстрее. Из берега смотри его. До 5 метров он. Бұл жерде үлкен әрі әдемі аралдар бар. Ну, смотря как раскачивает воду. Ауарай тыныш күні 2-4 метрлік толқындар көтеріледі. Ал ауарайы бұзылғанда 5 метрге дейін жетеді. Вот до 5 метров он поднимает. Қазақстанды аралап саяхатқа шыққалы байқағаным, әрі қалалардан қашықтау тұратын адамдар мегаполис тұрғындарынан мүлдем өзгеше екен. Олардың мінезі ашықтау, жолаушы немесе саяхатшы көрсе әрдайым көмектесуге дайын тұрады. Оның үстіне қайсар боп келеді. Себебі табиғаттың құбылмалы мінезін күн сайын өз еңбегімен жеңуге үйренген. Бұл әбден шыныққан адамдар, және мұндай адамдар үлкен қалада тұрғанды ұнатпайды. Вы знаете, я переезжал, ездил, но назад вернулся. Қалаға көшіп көрдім, бірақ осында қайтып келдім. Әрине қалада тұрғанда жақсы, өзінің қызықтары бар. Ал мұнда табиғат бар, тіршілік бар. Здесь природа, здесь живое. За время создания проекта Terra Incognita мне приходилось Terra Incognita жобасын бастағалы бері балықты бір-ақ рет балқашқа барғанда олап көргем.
бірақ ол кезде жолым болмады, қармағыма ештеңе түспеді. Енді міне Алакөлде тағы да бағымды сынап көрейін деп шештім. Вообще это озеро уникальное еще и тем, что здесь можно рыбачить круглый год. Зимой оно, естественно, замерзает. Жалпы Алакөлдің тағы бір ерекшелігі бар. Бұл жерде балықты қысы жаза олай беруге болады. Әрине қыста суық атады, бірақ табиғатының сұлулығынан ләззат алып, әрі қармақ салып, бақтарын сынау үшін саяхатшылар келе береді екен. Біз балықшылардың қысқы құрал-саймандарын пайдаланамыз. Сонда жеңілдеу болады. Себебі мен балық аулап дағдыланбағанмын. Больших навыков в рыбалке у меня, к сожалению, нет. Алакөл туралы қызықты аңыздар да баршылық. Солардың біреуіне тоқтала кетейік. Бұдан 300 жыл бұрын осы жерде қазақтар мен жоңғар ойратының арасында үлкен шайқас бопты. Ойрат дегеніміз монғол әскерлерінің сол жақ қанаты. 18-ші ғасырдың ортасында Аңырақай шайқасында бір аптаға созылған қанды қырғында қазақтар ойраттардың тас талқанын шығарды. Қазақ жасақтарына миллионнан астам қалмақ қарсы тұрды. Шайқастың алғашқы 3 күнінде екі жақтан шығын көп болды. Бірақ қазақ сарбаздары кең даланың үсті-үстіне келіп, қаза тапқандардың орнын басып жатты. Қазақ әскері ақыры қалмақтарды түре қуды. Осы шайқастан кейін қазақтың жаралы сарбаздары жоңғар қақпасына жақын орналасқан Алакөлге қарай ағылды. Алакөлдің суы олардың жарақатын тез жазып жіберді. Уже примерно час длится наша рыбалка. Нам так и не удалось. Балық аулап отырғанымызға бір сағаттай болды, бірақ әлі ештеңе ұстаған жоқпыз. Өкінішке қарай бүгін бізге балық бұйырмайын деп тұрған сияқты. Амалғанша сапарымызды ары қарай жалғастыруымыз керек. Енді барып Алакөлдің маңайымен танысамыз. И мы едем исследовать окрестности Алаколя. Я, Алакөлдің тазалығы мен сұлулығы адамды тәнті қылғандай. Бірақ балық аулаймыз деп жүргенде уақыт зу өте қалыпты. Енді базаға қайтуымыз керек. Себебі менің күтіп тұрған шаруам көп. Ежелгі тайпалардан қалған сүрлеумен жолға шығуым керек. Ол мені баяғы замандардан қалған жұмбағы көп петроглифтерге жеткізеді. Алакөлдің маңында адам баласының бұл өңірді ежелгі замандардан бастап қоныстанғанын дәлелдейтін айғақ көп. Мен қазір сондай сақталып қалған петроглифтерді көру үшін тауға қарай кетіп бара жатырмын. В этих местах петроглифы. Өз басым саяхатқа шыққан кезде петроглифтерге ерекше қызығушылықпен қарайым. Олар бұдан мыңдаған жыл бұрын өмір сүрген адамдар туралы шынайы ақпарат. Ата-бабаларымыз сол заманда өз өмірлеріне қатысты қандай да бір маңызды деректерді бізге жеткізгісі келген. Ол кезде жазу болған жоқ. Сондықтан ежелгі адамдардың қандай да бір құбылысты немесе оқиғаны тіркеп қою үшін тасқа сурет салудан басқа амалы болмады. Сейчас мне придется проделать. Сіздерге бағзы заманнан қалған керемет ескерткішті көрсету үшін біраз қиналсам да тауға қарай көтерілуім керек. Памятники древности. Да, я же говорю. Саяхатшылар ежелден қалған артефактарды іздеп, бұл жерді жиі аралайды. Ал менің таңғалатыным, бірнеше мыңдаған жылды артқа тастап, еш міні құрмай, біздің заманымызға дейін жеткен мына суреттерді салу үшін бұл жерді мекендеген тайпалар қандай технология қолданды екен. Ежелгі адамдар осы суреттерге ерекше мән берген сияқты. Көлдің маңайынан жан-жануарлардың бейнесін кездестіруге болады. Баяғы адамдардың ең басты кәсібі аңшылық болғанға ұқсайды. Себебі олар жартастарға тауешкі, жолбарыс, бұғылардың суретін салған. Бағзы замандардан жеткен осындай айғақтарды көргенде ерекше бір сезімге бөленем. Көне тайпалардың тұрмыс-тіршілігі туралы көбірек біле түскім келеді. Когда-то здесь произошел обвал,
И поэтому сейчас довольно непросто. Бір кездері мұна жер опырлып құлаған. Сондықтан бұл үйіндінің арасынан көне заманның көзі деп білетін қандай да бір дүние табу оңай емес. Дегенмен қараңыздарш, мұна таста бір жануардың суреті бар сияқты. Тау ішкіге немесе маралға құсайды. Напоминающего горного козла или марала. Мы реально соприкасаемся. Расмен ақ, тарихпен тікелей байланысып тұрмыз. Ал енді жолымызды жалғастырайық. Вот один из самых ярких сохранившихся фрагментов древних петроглифов. Мне ежелгі петроглифтердің анық сақталып қалған бір бөлгі. Бұл суреттерді жартастың тегіс бетіне салған деп, топшылауға болады. Ежелгі адамдар өмірден көрген білгендерін таңбалап кетуге тырысқан сияқты. Мне мынау күннің бейнесі, мынау жан-жануарларға ешкіге ұқсайды. Сірә бір кездері осы маңда жер сілкініп, жартастар құлаған болу керек. Сол себепті ежелгі адамдардың салған суретін тұтас күйінде емес, мынадай қалдықтары арқылы көріп тұрмыз. Можно сейчас видеть только исключительно вот по таким фрагментам. Петроглифтерге бүкіл әлемдік мұра деп қарасақ, таңбалы тастардың географиясы өте кең боп шығады. Ондай суреттер Қазақстаннан, Испаниядан, Канададан, Ақштан, Мексикадан, Ресейден тіпті Сахара шөлінен де табылған. Ғалымдардың айтуынша, жартасқа сурет салумен көбінесе ірі елді мекендерде тұратын адамдар айналысқан. Сірә ата-бабаларымыз аң аулап келіп, тамағын тойдырып, тұрмыс тіршілігін реттеп алғаннан кейін рухани дүние туралы ойланып толғанған болу керек. Мне удалось отыскать очень яркий фрагмент изображения козла. Обратите внимание, как четко... Ешкінің бейнесі жақсы көрінетін бір сурет тауып алдым. Қалай жасалғанына назар аударыңыздарш. Баяғының адамдары бұл суретті барынша анық қылып салуға тырысқан сияқты. Қазір онша көрініп тұрған жоқ, себебі жартас құрғақ. Енді оны міне, былай суласақ, сурет әлдеқайда анығырақ боп көрінеді. То рисунок становится намного отчетливее. Вот его рога. Міне, мынау мүйізі, тұяғы, денесі бәрі көрініп тұр. Петроглифтер Қазақстанның аумағында негізінен еліміздің оңтүстігінде кезінде аңшылық терімшілікпен айналысқан тайпалар мекендеген жерлерде кездеседі. Кейбір суреттерге қарағанда ежелгі адамдардың түсінік танымы қаталдау болған сияқты. Себебі олар жартасқа аң аулау суреттерін ғана емес, құрбандық шалу ғұрыптарында бейнелеген. Путешествие по Казахстану. Қазақстанды аралап саяхатқа шыққалы ежелгі дүние ескерткіштерін жиі кездестірем. Сонда көңіліме алғы, мына жерде бұдан 10-20-30 мың тіпті миллион жыл бұрын талай қызықты оқиғалар өтті ау. Біз мына ғаламшардың қазіргі тұрғындары сол қызықтар, сол тарихи оқиғалар туралы тек осындай сақталып қалған кішігірім деректер арқылы ғана хабар ала аламыз деген ой келеді. Исторические факты. Шығыс Қазақстан облысына барсаң, тарих пен ежелгі мәдениетті зерттеп, ұзақ уақыт жүре беруіңе болады. Баяғыдан бері осы өңірдің абыройын асқақтатып келе жатқан тағы бір дүние бар. Бұл жерде қай кезде де қолөнершілік кәсібі өте жақсы дамыған. Ал мен сондай кәсіптердің бірі ағаштан оюлап бұйым жасау ісін жалғастырып жүрген шебермен кездесу үшін Шығыс Қазақстан облысының әкімшілік орталығы Өскемен қаласына келдім. Танысып қойыңыздар, Сергей Шин. Ағаштан кәсіби түрде ойы ойып, түйін түйетін шебер. Оның қолына тиген томарға жан бітеді, нағыз өнер туындысына айналады. Ну, этой деятельностью я недавно стал заниматься, буквально вот последние 5 лет. Бұл істі қолға алғаныма онша көп болған жоқ. Соңғы 5 жылдан бері айналысып жүрмін. Бұл идея да аяғасынан келді. Осындай дүниелерді ғаламтордан көрдім де ұнатып қалдым. Болды, сосын қажетті құрал саймандарды сатып алып кірісіп кеттім. И начал делать вот такие вещи. Осындай әдемі дүниелерді жасау үшін Сергей кішкентай ғана жанармаймен жұмыс істейтін араны пайдаланады. Өзі ағаштың бетіне әдемі оюлар салуға осы құрал ыңғайлы дейді. Ал бұрын ағашты оюлап нақыштауға қашау мен балғаны пайдаланатын. Бірақ ол кезде бір дүние жасау үшін шебердің бір ай уақыты кететін. Ал қазір Сергейдің айтуынша ондай жұмысты бірнеше күнде аяқтайды екен.
Я закончу хулысу. Көркем өнер мектебін бітіргеннен кейін туысқандарым менің көңілімде мүсін жасауға деген құштарлық қалыптастырды. Сурет салу немесе басқа өнер емес, дәл осы мүсін өнері мен ағаш шеберлігіне баулады. Сергей ағашпен жұмыс істеген кезде асығуға болмайтынын айтады. Әуелі материалды таңдау керек. Болашақ мүсіннің тағдырын ағаштың түрі шешеді. Олардың тығыздығы мен қаттылығы әртүрлі, сондықтан әрқайсысын баптау тәсілінде де айырмашылық болады. Емен мен теректі қырып жону әдістері бір-біріне мүлдем ұқсамайды. Сергейдің өзі теректі жақсы көреді. Себебі ол нақыштап дүние жасауға өте ыңғайлы материал. Шебер өзіне керекті бейнелерді осылай жасайды. Они рождаются, с головы. То есть бейнесі әуелі басымда пайда болады. Яғни көзіме елестетем, сосын жасайым. Бірақ ойыма келген нәрсе, мысалы, қонжықтың бейнесі. Жұмыс істеу барысында өзгеріп кетуі мүмкін. Себебі оны қалай жасасам әдемі болып шығатынын ағаш көрсетеді. Именно дерево показывает, как его сделать еще лучше. Сергей жасайтын дүниелердің басты ерекшелігі ол адам, жан-жануар, құс немесе басқа да нәрселердің жеке мүсінін жасайды. Ал ағаш ою өнерінде бұл ең күрделі жұмыс. Себебі шебер мүсіннің көлемін, жалпы көрінісін көзіне елестетіп, пропорциясын дәлме-дәл сақтай білуі тиіс. Осындай жаңаша құралмен жұмыс істеудің неге танымал болып отырғанын түсіндіру де оңай. Бұл бәрінен бұрын әрекет, қойылым, шоу. Бүгінде әртүрлі фестивальдер, жарыстар, шеберлердің жанармаймен жұмыс істейтін арамен ағаш оюлағанын көрсететін бұқаралық шаралар, тұсаукесерлер мен көрмелер көбейіп кетті. Ағаш оюдың басқа түрлерінде жұрт шебердің ұзақ уақыт әуре болып істеген жұмысының нәтижесін ғана көреді. Ал жанармаймен жұмыс істейтін араны пайдаланса, адам сол мүсінді жасау процесіне көрермен ретінде болса да қатысады. Сергей маған өзінің шеберханасын көрсетті және Өскеменге тағы да қайтып келгенімше, бұдан әлдеқайда көп дүние жасап қоюға уәде берді. Ал мен Шығыс Қазақстан облысының тарихы мен ежелгі жұмбақ сырларын зерттеуді әрі қарай жалғастырам. Я приехал в место, которое называется Долина царей. Енді міне патшалар жазығы деп аталатын жерге келдім. 1998 жылы бұл жерден бірегей олжа табылды. Археологтар осы маңнан ежелгі сақ көсемдерінің қорымын тапты. Соны әрі қарай қаза бастаған кезде қорғандардың саны 200-ден асып жығылатынын түсінді. Содан бастап бұл жерде Берел деп аталатын қорық музейі ашылды. Вместе создан музей-заповедник Берел. Мына қорғандардың жасы 2,5-3,000 жылдай боп қалады. Кезінде бұл өңірді сақтар мекен деген. Ол тайпалардың даму деңгейі жоғары болды. Тау-кенісін өте жақсы білді. Ұсталары мықты еді. Медицина жағынан да хабарлар болды. Патшалар жазығында Берел ауылына жақын жерде осы ауылмен аттас сақ мәдениетінің ұлылығын паш ететін бірегей артефактар қорынан тұратын мұражай ашылған. Музей-заповедник Берел. Берел қорық музейінің өзгелерден бір артықшылығы бар. Бұл жерде қойылған экспонаттардың барлығы дерлік көшірме емес, түпнұсқа. Айтсаң сен оғиын, бірақ мына жәдігерлерге 3,000 жылдай болған. Қазақстанның басқа бірде-бір музейінде мұнша түпнұсқалық дүние жоқ. Ни в одном музее Казахстана. Берел мәдениетіне тән ерекшеліктердің біреуі мойын жағы жіңішкеріп келген құмыраға ұқсайтын қыш ыдыстардың өте көп болуы. Сондай-ақ, обалардан жайпақ түпті қыш ыдыстарда табылған. Древние саки обладали колоссальными знаниями. Они превосходно ежелгі сақтар өте білімді болған. Олар геология, физика, химия ғылымдарын бес саусақтарындай білген. Оны табылған жәдігерлер дәлелдейді. Мысалы, мына жерде сақ шеберлері жасаған алтын қақтаманың түпнұсқасы тұр. Бұл асыл металдың жұқа пластинасын сақ ақсүйектерінің киімін әшекейлеуге пайдаланған. Служили элементами украшения одежды представителей сакской знати. Жалпы сақтар қайтыс болған адамды тұрмыстық бұйымдармен бірге жерлеу салтын ешқашан бұзбаған. Төменгі табы өкілдерінің бейітіне ыдыс аяқ көмілсе, бекзадалардың қабірін қымбат киім, ер тұрман, алтын бұйымдармен безендірген. Сақ шеберлері жасаған дүниелердің өзіне тән көркемдік ерекшелігі бар. Олар тоқымды былғары мен қызыл түсті матадан тігіп, ат әбзелдерінің бәрін аң стилімен әшекейлейді. Жылқылардың басынан тау ешкінің мүйізімен безендірілген маскалар табылды. Солардың біреуі құс тұмсықты, иір мүйізді, қанаты бар мысық тұқымдас аңға ұқсайды. Бұл сірә ертегілердің әйгілі кейіпкері барыс бейнелес самұрық болуы керек.
Можно сделать предположение, что древние саки... Ежелгі сақтар қымбатты әдемі дүниелерді жақсы көргенде топжылауға болатын сияқты. Себебі олар өз кейімін алтынмен, ер тұрмандарын ағаштан жасалған арыстан, жолбарыс, бұғылардың бейнесімен әшекелеген. Бұл мүсіншілер аң стилінде жасалған. Бірақ айтулы оқиғалар болған кезде сақтар мініс аттарына да алтын таққан. Своих коней украшали золотом. Берел қорымының аты қалың көпшілікке 1998 жылы сол қорымдағы ірі обалардың бірінен табылған 11-ші нөмір деп белгіленген бірегей жәдігердің арқасында танылды. 1997-1998 жылдары Берелде қазақстандық археологтардың қатысуымен халықаралық экспедиция жұмыс істеді. Көсемдердің бейітін тапқан осы зерттеушілер тайпа көсемі мен әйел адамның мәйіті және 13 жирен аттың сүйегі осы қорғанда 2000 жылдан аса уақыт жатқан. Жылқылардың әрқайсысына алтын жалатылған, ертегілерде кездесетін грифонның қанатын жайып тұрған шамамен 15 сантиметрлік бейнесі тағылған. Марқұм болған адамдарға қымбат бағалы киім кигізілген. Мүрделердің әр-әр жерінде меруертпен, алтын бұйымдармен, жартылай асыл тастармен әшекейленген жібек матаның қалдықтары сақталып қалған. Вот этот курган, самый знаменитый 11-й курган, царский курган, захоронение здесь. Ең әйгілісі 11-ші оба. Көсемдер қорымында 13 жылқы патша мен патшайым жерленген. Наш выдающийся земляк, казахстанский великий ученый, археолог Зинулла Самашев. 1998 жылы біздің әйгілі жерлесіміз қазақстандық ұлы ғалым археолог Зинулла Самашев француздармен бірге осы қорымды қазу жұмыстарын бастады. Мына байлықтың бәрі соның нәтижесінде табылды. Правда, эти захоронения были украдены. Рас, бұл бейіттер оған дейін ақ тоналып кетіпті. Дегенмен ғалымдар өте құнды дүниелер тапты. Очень ценный мирового масштаба артефакты. Қорғанның диаметрі 33,5 23 метр. Осы күнге дейін аман жеткен обалардың ең биігі 3 метрдей болады. Нөмірі 11-ші қорғанның құрылымы ерекше. Оның шығыс Қазақстан облысының осы бөлігін мекендеген көшпелі сақ скиф тайпаларының арасында дәрежесі жоғары болған адамды жерлеуге арнап салынғаны байқалады. К счастью, нам удалось воссоздать один к одному. Бір жақсы жері бәрін сол күйінде қалпына келтірдік. Міне, қараңыз, мына шеңбердің диаметрі толық сақталды. Яғни диаметрі 11 метр, биіктігі 7 метр. Ағаш бұйымдарды да жылқыларды да түгелдей қалпына келтірдік. Яғни оларды қандай күйде жерлесе, дәл сондай қалыпқа келтірдік. Захоронили, то есть в таком виде мы восстановили его. Жерленген жылқылардың қалай сақталғанын көріп, ғалымдар қайран қалды. Жануарлар сол күйінде жатты деуге болады. Сонда оны қалай істеген? Сөйтсек, ежелгі адамдар мәйіт бальзамдауды білген екен, және оларды мұздың арасына салып қойған. Сақтар бейіт салған кезде бейіктігі мен кеңдігін әдейілеп, желмен келген суық төменге түсіп, сол жерде қалатындай қылып өлшеген. Соның нәтижесінде мұздай конденсат түзіліп, ауа температурасы -4 градус деңгейінде болған. Биолог ғалымдар жылқылардың асқазанында сақталып қалған шөптерді зерттеп, олардың әр түрлі жерлерден әкелінгенін, құрамында эфир майлары болғанын анықтады. Жылқылардың өлгеннен кейін де шіріп кетпей сақталып қалғаны соның арқасы деген тұжырымға келді. В захоронении найдено скелет царя и царицы. Қорымнан патша мен патшайымның мәйіті табылды. Патшаның басында жарақаттың орны бар екен. Часто по предположению ученых там сделали очень сложную операция трепанация. Ғалымдардың топшылауы бойынша бас сүйекке күрделі ота трепанация жасалған. В те времена какой уровень медицины у сака было? Соған қарап сақтардың медициналық білім деңгейі өте жоғары болған деп ойлай аламыз. Медицина была на очень высоком уровне, можно сказать. Қазақстанның шығыс өңіріне саяхатым басталғаннан ақ тәнті болдым. Табиғаты көрген көз тоймайтындай сұлу, оған қоса бұл аймақтың құпия сыры көп екен. Оларды әлі бізден кейін де талай ұрпақ зерттеп ашатын болады. Восточно-Казахстанская область полна древних легенд и загадок. Шығыс Қазақстан облысы ежелден келе жатқан аңыздар мен жұмбақтарға бай. Бұл аймақты аралап бастағаным осы еді, оның тарихы туралы небір қызықты жайттармен танысып үлгердім. Енді ары қарай не болар екен деп, өзім де қызығып тұрмын. Бірақ не көріп, не қойсам да міндетті түрде сізбен бөлсем. Бұл Terra Incognita жобасы. Менің аты жөнім Антон Федоров. Келесі бөлімде жолыққанша аман сау болыңыз.